Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Казмастер. Бүгін бізде өте кереметтей топовый видео болайын деп тұр. Сол себепті арнаға жазылып, лайкты басып отырайық. Ал ендеше көп сөйлемей, видеомызға кеттік. Так, достар, бүгін бізде топовый челлендж болайын деп тұр. Оны еще осы видеоның сыртынан да көріп отырсыздар. Тағы айтып кетейін, бұл видео өзім шығарған жоқпын. Бұл челленджде мен топ 5-ке кіруім қажет, ал менің қасымдағы достарым мені қорғап жүру керек. Және де алдыңғы видеода 15 лайк және де 30 подписчик болды. Сол үшін сіздерге өте көп рахметімді айтамын. Және де мен осы видеоны рычагсыз челлендж қылып отырмын. Так, енді біз мына жаққа секіреміз. Так, әрине, өзімнің, менің гильдиям бар, тек бұл реклама қылып отқаным емес. Маңғыстау деген гильдиям бар. Кіргісі келетіндер болса, маған заявка лақтырып, кіргіз деп сообщение жазып жіберсеңдер, өзім кіргізетін боламын. Және де описаниеда мен сілтемеде менің ВК болады. Және де сол жаққа өздеріңізге керекті сұрақтарыңызды, маған қоятын сұрақтарыңыз болса, сол ВК-ма мен қоя аласыңдар. Так, мынау біреу, мына адам деген. Так, крышаға түсейін деп жатыр ма? Так, жоқ. Так, ана адам жоқ болып кетті ғой. Менің қасыма келген. Так, так, менің қасымда ешқайсы досым жоқ қазір. Иә, мен де күткен, ойланып отырмын. Так, анау жалпы бір өзі жерге түсті ме, белгісіз. Так, мына заттарды аламыз. Рычагсыз топ 5-ке кіруім қажет. Әрине, топ 1 демей ақ, топ 5-те болады. Так, так, и все, минус, минус один. Так, еще кеттім. Мына жаймен лутать ете берейік. Енді ешқандай рычаг жоқ. Алдық. Так, маған не сияды екен, сол қызық. Ей, так, өстіп, өстіп алайық. Все, один минус. Так, екі ер, екеу минус, екеу минус, екеу минус, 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 екеу минус. Және де қаяқта, қаяқта, қаяқта? Үшіншісі қаяқта? Так, үшіншісі, төртіншісі қаяқта? Төртіншісі. Так, ана, ой, так, алынған жоқ рюкзактардың барлығын. Все, мусорға алайын. Так, так, өз жерде мақұл деп аналарға дейін. Қазір менде алынып кетуі мүмкін. Содан соң мен лақтырып тастаймын, әрине, рюкзак. Все, қояйын. Не деген? Так, рюкзаксыз топ 5. 29 адам қалды, менде үш килл. Так, адам, адам, адам. Так, так, мына жақта екеу жүр. Так, хорош, әдемі, әдемі, әдемі болып жатыр. Так, минус. Аптека қолданып алыңдар, қолданып алсын қазір. Так, минус. Так, ей, ей, құтқар! О, болды. Е, әрине, складты қырдық. Так, мына жақта рюкзак алынып кетуі мүмкін. Так, қазір лақтырамын. Лақтырдым рюкзак бірді. Так, маған ПП-ға оқ керек, ПП-ға. Так. Жақсы, жақсы, 5 киларым, 20 адам қалды. Складтың бәрі тірі. Мықтымызды алып тастайық. Бұған мына машинаның қызған дауысын естідім ба, что-то. Сондай болды. Жақсы, жақсы. Әдемі келе жатыр. Жақсы көрсеткіш. Так, рюкзаксыз онша қиын емес екен бұл челлендж. Бірақ та автомат сондай заттардың оғы керек екен. Так, кішкене пингтің қатуына байланысты. Жақсы болады, нормально. Так, әлі адам көре қойған жоқпыз. Так, адам. Атып жатқан дауысын емес, былай картадан көріп отырмын. Ар жақта 3 этажка үйде. Так, минус. Менде достар пинг қатып жатыр. Маған үштің рюкзак. Сен керек емес қой. Алып кетеді, бірақ та мен оны жерге лақтырамын. Бұл челлендж болғандықтан мен ешқандай рюкзак, бірдің де рюкзагын алуға болмайды. Так, әзірше менде 6 кило 18 адам қалды. Так. Бірақ біреуі минаға түскен секілді. Иә, минаға түскен екен. Так, аптека. Эй, маған. Мен АК алуым керек. Жақсы, жақсы, әрине. Бізде бәрі жақсы. 17 адам, 6 килл менде. 17 адам тірі қалды. Включить етіп тастау керек еді. Әрине, алдыңғы видеода 15 лайктан да қазір асып жатыр. Оны көптеген 48-50 просмотр болды. Мен обзор қылып, содан соң мен мотивация бердіңіздер маған. Өте кереметтей. Және де маған сол құштарлығым ашылып, және осы челленджді түсіріп отырмын. Ал енді келесі видео 20 лайк және де 35 подписчик болғанда шығады. Сіздерге көптен көп рахмет, арнаға жазылып, лайк басып отқандарыңыз үшін. Және де қандай челлендждер түсірейін, осылардың барлығын комментарийға жазып кетеміз. Так, менің достарым барлығы қасымда жүр, барлығы тірі. Так, АК алайын дедім, бірақ АК-ны біреу алып кеткен екен. Менде өте көптеген челлендждер бар, оны алдыңғы видеоларда немесе бір өзім бір видео айтып кетемін. Көптеген идеялар бар, соның қайсысын түсірерін білмей жүрмін. Так, бізде бірінші зона әлі біткен жоқ, бірақ 17 адам қалды. Менде 6 килл. Кім али? Менің достарым секілді али поселка шақырған. Так. Көбісі мияқтарда болады. Сол себепті біз Бразилия жаққа түстік. Так, мені атып жатыр, қаяқта екенін білмеймін. Зачем? Ана қаяқтан атып тұр? Так, ол құлады. Так, мен рашид етуге бара жатырмын. Так, бізде бір адам минус болып қалды. Мака легенда. Так, оның қасында кім бар? Так, бізде вид. Так, минус. Так, екеуі де минус. Так, мына қазір достар істеймін. Так, лақтырамын қазір. Рюкзак үштің барлығын лақтырамын. Әзірше заттарды алып алайын. Мынау лақтырған екен, жоқ, лақтырмайды. Өйткені менде заттар толып кетті. Так, енді ше, енді де лақтырмайды, тағы ше. Так, әлі лақтырған жоқ. Бізге беріп жатыр, рахмет. Так, әлі лақтырмайды ма? Рахмет. Енді неше зат? Неше түсінбей отырмын. Бүйтейік та. Енді лақтырылды. Так, менде 8 стинг бар. Так, 11 адам қалды. 11 адам, біздің отряд барлығы тірі. Бұл челленджде топ 5-ке кіруіміз керек, немесе топ 1-ге алып қалуымыз мүмкін. Мүмкін, әрине, мен сіздерге оны болжап айта алмаймын. Так, бағана кіріп жеп жатқан жерімнен мен атқан болатын. Так, менде 8 килл. Әрине, бұл рейтинг. Менің рейтингім алмас 3. Негізі мен рейтингте челленджде негізі рейтингте ойнағым келмеп еді. Так, ар жақта біреуді атқан секілді. Иә. Бір екен. Так, мына жақтағы өлтірген екен. Так, мына маған деген біреу атты. Қаяқтан екенін білмеймін бірақ. Түсіндім. Так, менде 999 пик. Достар, бізді атып жатыр. Так, қысылып қалды. Екі жерден қысып жатыр. Кетейік. Бізде екі адам минус болып қалды. Так, мына жақтан да атып жатыр. Түсінікті. Бүйтіп алайын. Так, менде 8 кило ар жақта атып жатқан секілді. Қателеспесем, мынаны сындырамын мен. Иә, міне. Ей, біреуін құлатып едім. Әрине, осымен керемет видео болды деген ойдамын. Және де, әрине, топ 5-ке ровно ровно кірдік. Әрине, бес адам қалды. Әрине, видео ұнаса, лайкты басып, арнаға тіркеліп отырайық. Ал ендеше, сау болыңыздар.